Қарағанды қаласында Қазақстан және дүниежүзі тарихынан мол мәлімет білетін вундеркинд бала тұрады. Ол жылдармен тарихи оқиғалар туралы жаңылмай айтады. Небәрі екінші сыныпта оқитын оқушы Арсен Тәпенов әлем картасында зерттеп, астаналарын жаттап алған. Білімге құлаш ұрған талантты бала туралы тілшіміз Асылбек Тойбек айтып берсін. Ал Жапония туралы білесің бе, астанасы қайғала екен, халық саны қанша екен? Астанасы Токио. А халық саны қанша? 124 миллион. Жақсы. Малайзия республикасының астанасын білесің бе? Куала-Лумпур. Арсен Тәпенов мұндай сауалдарға осылайша оңай жауап береді. Төрткіл дүниенің тулары мен мемлекеттер астанасын тіпті президенттерін жаңылмай айтып бере алады. Әлем картасындағы елдердің географиялық орналасуын еш қиналмастан көрсетеді. Өренді өзгелерден даралап тұрған ерекше қабілетін алғаш ата-анасы байқаған. Қызығушылығы ең бірінші рет баламыз әлем картасын көрген кезде сұрады. Бұл не сурет деп? Сосын біз қысқаша түсіндіріп бердік. Бұл осылай әлем картасы, бұнда осылай материктер орналасқан, Қазақстан бар, біз мына Қазақстанда орналасқанбыз деп. Содан баланың қызығушылығы одан сайын артып, бізден сұрақ, бізге көп сұрақ қоя бастады. Содан біз білгенімше күнде жауап беріп отырдық. Мен өскенде шетелдерде жүргім келеді. Астаналарына барып, тілдерін үйренгім келеді. Аса талантты баланың Қазақстан және дүниежүзі тарихына деген қызығушылығы зор. Кішкентайынан өзге жеткіншектер секілді доп қуып, далада асық ойнағаннан үйде отырып, кітап оқығанды жаны сүйеді. Сыйлыққа түрлі ойыншықтардан гөрі әлем картасы мен глобус алғанды жақсы көреді. Ойы ұшқыр Арсен озат оқушы. Мұғалімі оның есте сақтау қабілеті ерекше дейді. Арсен көзбен көріп естігендерін лезде жаттап алады. Енді ол білім алатын мектеп педагогтары мұндай дарынды талапкердің таудай талабын одан әрі дамытуды көздейді. Сабақ өте бастаған кезде дауысты дауыссыз дыбыстардың түрлерін ажыратып, дауыссыз дыбыстардың үш топқа бөлінетінін, оның қатаң, ұяң, үнді екенін және оған неше әріп, қайсына қанша әріп жататынын бірден менің бір сабақта айтқанымнан ұғып алып, одан кейін біз талдау жұмыстарын жасаған кезде бұл бала жаңағы ешқандай мүдірмей тапсырмаларды орындап отырды. Бұл енді мен үшін, мұғалім үшін, бірінші сыныпты қабылдап отырған мұғалім үшін бұл ерекше жағдай деп ойлаймын. Бастарманы білікті маман атанып әлемді аралау, білімімен Қазақтың атын әлемге әйгілеуді көздейді. Инновациялық технологиялардың қыр-сырын зерттеуді де зерек бала жоспарлап қойған. Жақында ғана енді бір тест тапсырды. Әлем мемлекеттерінің туларын дұрыс табу. Сол сұрақтан 100 сұрақтың 98-іне дұрыс жауап берді. Өзі отырып 98-іне дұрыс жауап берді. Өзі сол жаңағы екі сұрағына ғана қателескеніне өз кішкене ренжіңкіреді. Бірақ өзі айтады, менің жаңағы оқып жүргендерім ішіндегі жаңағы екі мен флагты танымайды екен, өйткені олар жаңадан қосылған флагтар екен дейді. Әлемді тану үшін бірнеше тілді жетік меңгеру керектігін Арсен жақсы түсінеді. Сондықтан қазір ағылшын тілін тереңнен оқытатын курстарында білім алып жүр. Нәтижесі жаман емес, бес елдің әнұранын жаттап алыпты. Тахана манганай тоскарала уластай араманганын айрен мағам да тайықтатты. Асылбек Тойбек, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Қарағанды облысынан.